Қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Райгүлдің каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз әдеттегідей тағы бір жаңа озор үйренеміз. Мінекей қараңыздаршы, қандай керемет тамаша, иә? Мінекей оң беті осындай болса, теріс беті мінекей мынандай. Мінекей көрдіңіздер ғой, иә? Бұл озорменде де кардиган, жемпір, шолақ жең, жилет бәрінде де тоқуға болады. Мінекей. Тамаша. Сосын тағы бір айта кететін жағдай. Бұл озор бар болғаны 2 қатардан тұрады. Және 4 көзден. Мінекей. Бар болғаны сол. Ал ендеше кеттік. Осы озорды бүгін тоқып көрейік, иә? Мен мына жерде ақ жіппен көрейін деп, ақ жіппен 19 көз алдым, және теріс жағынан барлық көздерді терісінен тоқып шықтым. Мінекей. Көрдіңдер ғой. Сосын мынау жуан мен мына жіп жуан болып шықты. Енді ақ жіп жіңішкелеу екен, енді жіңше жіппен көрейік қалай болар екен. Негізі ақ жіппен қандай озор болса да өзі әдемі болып шығады ғой. Тамаша болып. Ал бисмиллахир-рахманир-рахим. Бастайық енді озорымызды. Озорымыздың бірінші қатары. Бірінші өзі әрқашан іліп аламыз. Сөйтеміз де 3 теріс тоқимыз. Мінекей. 1, 2, 3. Мінекей. Бір жіп іліп аламыз. Мына 2 оңды екеуін басын біріктіріп, екеуін қысқартып, екеуін тоқып жібереміз, оң қылып. Мінекей. Мына 2 оңды да тоқып жібереміз, бірақ әуелі екеуін мынау солға қарай қаратып, сол білтекешке кигіземіз. Мынау сол жағынан бұл екеуін де қысқартып, оң қылып тоқып жібереміз. Мінекей. Сонда мына екеуі бір-біріне қарап тұр. Бір жіп іліп аламыз. 3 теріс. 1, 2, 3. Мынау 2 оң көзді екеуін біріктіріп, екеуін қысқартып жібереміз. Ой. Бір жіпті іліп аламыз. Ұмытып барады екенмін, кешіріңіздер. Мына 2 оңды қысқартып жібереміз. Мінекей. Қысқартып, оң қылып тоқимыз. Енді келесі 2 оңды біз мынау солға қарай қаратып, сол білтекешке кигіземіз. Мынау сол жағынан екеуін қысқартып, оң қылып тоқып жібереміз. Бір жіпті іліп аламыз. 3 теріс. 1, 2, 3. Соңғысын оң қылып тоқып жібереміз. Мінекей. Осыменен озорымыздың бірінші қатары аяқталды. Озорымыздың екінші қатары. Екінші қатарда біз барлық көздерді оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. Бар болғаны осы. Мінекей, озорымыздың екінші қатары аяқталды. Озорымызды бір көріп жіберейік. Әзірге онша еш нәрсе көрінбей тұрса. Енді мынандай 4 елдей ма, сондай қылып тоқитын болсаңыздар, сол кезде озор әдемі болып шыға бастайды. Керемет болып. Енді әрі қарай қалай жалғастырамыз. Соны көрсетіп жіберейін. Озорымыздың бірінші қатары. 3 теріс. Бір жіп іліп аламыз. Мына 2 оңды біз қысқартып жібереміз. Мінекей былайынан. Мына 2 оңды да қысқартып жібереміз, бірақ әуелі екеуін солға қарай қаратып, сол білтекешке кигіземіз. Мынау сол жағынан екеуін мінекей дәл осылай қысқартып жібереміз. Бір жіп іліп аламыз. 3 теріс.
бірінші біліп аламыз. Мынау екі оңды екеуін қысқартып оң қылып оқимыз. Мынау екі оңды екеуін қысқартамыз, бірақ әуелі екеуін солға қарай қаратып, сол білтекешке кигізіп барып, мынау сол жағынан екеуін қысқартып оң қылып оқып жібереміз. Бірінші біліп аламыз. 3 теріс, 1, 2, 3. Осымен узорымыздың бірінші қатары аяқталды. Узорымыздың енді екінші қатары. Екінші қатарда біз барлық көздерді оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. Мінекей, узорымыздың енді екінші қатары аяқталды. Ал енді көріп жіберейік узорымызды. Мінекей, қараңыздар, көрініп тұр, иә? Кішкене болса да узор әдемі болып шығып келе жатыр. Міне көрдіңіздер ғой. Мен өзім тез тоқитын болғасын, мына жерде қателесіп кете берем. Алға қарай жүгіріп кетіп. Жаңа байқадыңыздар ғой, иә? Бірден қысқартып тоқып кетіп бара жатырмын. Мына жерде ілмей. Сол үшін де айып етпеңіздер. Негізі өзім тез тоқитын адам. Мінекей, енді әрі қарай жалғастыра бересіздер жаңағыдай. Бірінші біліп алып, мына жерде 3 терістен кейін мынау екеуден 4 оңды қысқартып, бірінші біліп алып, осылай әрі қарай жалғастырып кете бересіздер. Бар болған екі қатар. Ал енді үлкен тоқымамызды көрейік. Мінекей көрдіңіздер ғой, үлкен тоқымада қандай керемет болып тұр. Тамаша. Қараңыздар, керемет, иә? Тамаша. Міне, бүгінгі көрсетейін деген узорым осы болатын. Көріңіздер, тоқыңыздар, бұл сіздердің қолдарыңыздан келеді. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар. Жақсы.